Алғыс айту күні ағабуын өкілдердің жаныңызға жақын адамдарыңыздың достарыңыз бен әріптестеріңіздің сізге деген ыстығы қыласы мен қамқорлығын сипаттайтын мереке. Айтулы күнде Абай облысында бір қатар қайырымдылық шаралары ұйымдастырылды. Оның бірі біздің қаламызда өтті. Мың тағдыр бір ел атты акцияға Абай облысының қалалары мен аудандарынан келген жас буын өкілдері қатысты. Шара барысында облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Айдар Садырбаев барлық қатысушыларға өңіріміздің дамуына қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Әр қайсыларыңыз өздеріңіздің аудандарыңызда, елді мекендеріңізде ұлттық бірлікті, тату тірлікті өзінің күнделікті еңбегіменен, тұрмыс салтыменен дәлелдеп келе жатқан жайларыңыз бар, еңбектеріңіз еселене берсін, әр қайсыларыңыздың ту сыртында сөздеріңізге енетін, еретін, сөздеріңізге тоқтайтын қаншама жастар барына мен кәміл сенемін. Айта кетейік, мың тағдыр бір ел акциясы аясында жедел медициналық көмектен бастап, коммуналдық қызметтерге дейінгі түрлі сала мамандарына жастар, біздің өңірдегі этнос өкілдері алғыс айтты. Сондай-ақ іс-шараға қатысушылар дөңгелек үстел өткізіп, онда маңызды мәселелер талқыланды. Жастар баяндамалар жасады. Бұл бірінші Наурыз алғыс айту күні тек қана өзге этностардың қазақ халқына алғыс күні айту ғана емес. Бұл мысалы әрбіріміз өзіміздің отбасынан бастап ата-анамызға, балаларымызға, білім тәрбие берген мұғалімдерімізге алғыс білдіруден бастауымыз керек деп ойлаймын. Надежда Шарованың айтуынша, мұндай іс-шаралар қазақстандық патриотизм мен халықтың бірлігін, мейірімділік, достық және құрметін құндылықтар арқылы нығайтуға бағытталған. Бұл мереке күні ғана емес, барлық өмірлік жағдайларда көмек пен қолдау үшін бір-біріне ризашылық білдіру мүмкіндігі. Бұл күн қоғамдық келісімдер мен этномәдени бірлестіктер үшін, еліміздің барлық азаматтары үшін мән мағынаға толы. Осындай күні барша қазақстандықтарға бейбітшілік пен келісімді өмір сүруге деген ұмтылысы еліміздің табысты болуына әрі өркендеуіне қосқан үлесі үшін алғыс айтқым келеді. Отанымызға бейбітшілік, баршаңызға денсаулық пен амандық, тұрақтылық пен өркендеуді тілеймін. Алғыс айту күні еліміздегі патриоттық рухтың, бірлік пен достықтың жарқын үлгісі. Бұл мемлекетіміздегі 100-ден астам этнос өкілдерінің жүрегінен шыққан ризашылық сезімі. Жұлдызай Маратқызы, Әсел Айдар, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.